сәлеметсіздер ме балалар, бүгінгі біздің тақырыбымыз кешегі өткен тақырып болып табылады. Декайнмалс бар, сықық емес теңдеулер жүйесін шешу. Бірақ біз нақты бір бөлімді қарастыратын боламыз. Симметриялы теңдеулер жүйесі. Симметриялы теңдеулер жүйесін біз қалай ажыратып аламыз? Ол симметриялы ма, симметриялы емес пе? Ол жерде былай істеуге болады. X-тің орнына Y-ді қойсақ, екеуінің орындарын бір-бірімен ауыстыратын болсақ, онда теңдеулер жүйесі мүлде өзгермеу керек. Мысалы, мына жерде қойып көрейік, қараңдар. X-тің орнына Y-ді қоямын. Осы Y-тің орнына X-ті қоямын. Осы 29 тұра береді. Азайту X Y, X-тің орнына Y-ді қоямын. Ал Y-тің орнына X-ті қоямын. Тең 0. Екіншісіне қараймыз. Мына жерде X-тің орнына Y-ді қойсам, ол Y квадрат болады. Плюс y-тің орнына x-ті қоямын. Сонда x квадрат болады. Тең y қосылған x плюс 72. Яғни орын қараңдаршы, мен x-тің орнына y-ті қойып шықтым, ал y-тің орнына x-ті қойып шықтым. Сол кезде мына теңдеулер жүйесі ешқандай да өзгерген жоқ. Жай ғана орындары ауысқан сияқты болып тұр, болды, ә? Басқа ештеңе өзгерген жоқ. Мысалы x квадрат дейді ма, x квадрат бар. Y квадрат дейді ма, y квадрат бар. Олардың қосындысы тұр. Және x қосу y, ол керісінше, яғни y қосу x деп тұр. Плюс 72-міз тұр екен. Бұдан ештеңе өзгермесе, бұндай теңдеулер жүйесін біз симметриялы теңдеулер жүйесі деп атаймыз. Ал енді симметриялы теңдеулер жүйесінде біз міндетті түрде алмастыру тәсілімен шығарамыз. Так, алмастырамыз немен нені? Алмастыру. Бұл жерде мынандай бір алмастырулар жүргіземіз біз. X қосылған y-ді біз A деп алатын болсақ, ал X Y-ді біз B деп аламыз. Енді осыны біз теңдеулер жүйесіне қойып шығуымыз керек. Көрейік. Бізде X қосылған Y бар міне. Бұны біз не деп белгілейміз? A деп белгілейміз. Қосу 29. Азайту X Y-імізді біз B деп белгілейік. Сондықтан мұнда B болады. Тең 0. Келесі. Мынау бізде x плюс x квадрат плюс y квадрат, оны біз а деп белгілей алмаймыз. X квадрат плюс y квадрат қайдан шығады, соны түсініп алуымыз керек. Енді қараймыз, біз x квадрат плюс y квадратты былай жазып алсақ. X плюс y-тің квадраты деп жақшаның сыртына жазсақ, онда мынаны біз а деп белгілеуімізге болады, сонда а квадрат болады. Бірақ бір нәрсені ұмытпау керек. Икониктің қосындысының квадраты, ол бізде қалай болады? X квадрат плюс Y квадрат плюс 2XY. Бірақ бізде есепте тек қана мынау ғана тұр, X квадрат плюс Y квадрат. Сондықтан біз оны мына түрде жазып, мына X плюс Y-тің квадраты дейміз де, одан нені азайтып тастауымыз керек? 2XY-ті азайтып тастасақ, онда бізде бұл жерде X квадрат плюс Y квадрат өрнегі шығады. Сонда мына өрнекті біз мынандай бір өрнекпен алмастыруымызға болады екен. Енді біз дәл солай жазамыз, қараймыз. Мына өрнекті мынамен алмастырып жазамыз. Сонда мынаны біз не деп белгілейміз? А деп белгілейміз. Сонда а-ның квадраты болады. Азайту 2xy дегеніміз ол b болады. Одан кейін тең y қосылған x-імізді біз не деп белгілейміз? А деп белгілейміз. Қосу 72. Міне. Енді ары қарай ықшамдауларды жүргіземіз. Мына жерде бізде оңайырақ болды сәл. Енді көрейік. А азайтылған Б тең ол минус 29-ға екен. Ал мында бізде А квадрат минус 2Б тең А қосылған 7. 72, мен осыны ұмытып кетіп отырмын. Екісін қазір қате шығып қалуы мүмкін. Так, енді не істейміз? Мына жерден А-ны Б арқылы өрнектеп аламыз. А тең минус 29 плюс Б дейміз да. Осыны біз не істейміз? Екінші теңдеулер жүйесіндегі А-ның орнына апарып қоямыз. Сол кезде бізде бір айнымалысы бар, теңдеу шығады. Вот. Енді қараймыз. Оны мында жазамын. А квадраттың орнына минус 29 плюс Б-ны қоямын да. Оны квадраттайым. Минус 2Б тең. Так, осы жерде біз негізі А-ны, Б-ны
аны б арқылы емес, бны а арқылы өрнектей салуымыз керек еді. Сонда қарайықшы қалай болар еді. Б тең а плюс 29 болар еді. Осыны біз тек қана, осыны ғана біз бның орнына қоясақ, оңайырақ болар еді. А квадрат минус 2 а плюс 29 дейміз де, тең а плюс 72. Арғары есептейміз енді. А квадрат минус 2 а минус 58 тең а плюс 72. Мұнда бізде а квадрат қалсын. Мұна аны сол жақ өткізек минус 3 а болады. 72-ні оң жақ өткізетін, сол жақ өткізетін болсақ, минус 130-ға тең болады екен. Тең 0. Мұнау бізде квадраттық теңдеу болып табылады. Енді осы жерден біз дискриминант табатын болсақ, дискриминант ол бізде 9 плюс 4 көбейтілген 130 болады. Бұдан бізде 529 шығады. Ол дегеніміз плюс-минус 23-тің квадраты болып келеді. Енді осы жерден а1, а2-ні тауып алатын болсам, онда қараймыз. 3 плюс-минус 23 бөлінген 2, бұдан бізде не шығады? Қосатын болсақ 26, 26-ны 2-ге бөлеміз, 13 шығады. Азайтатын болсақ минус 20, одан бізде шығады минус 10 шығады екен. Енді осыларды алып, біз бұны табамыз. Яғни, мына өрнекті аламыз. Б тең екен, Б1 деп қояйық, А қосылған 29-ға. Біз А-ның орнына 13-ті қоятын болсақ, так, 13 қосылған 29. Бұл дегеніміз 42-ге тең болады екен. Б2 дегеніміз ол А қосу 29. А-ның орнына минус 10-ді қоямыз, плюс 29, ол тең 19-ға тең болады екен. Біздің теңдеулері жүйеміз x, y арқылы берілгендіктен біз x пен y табуымыз керек. Ал енді біз алмастыру енгізген едік мына жерде. Енді осылған барып мен орнына қоям. Бірінші теңдеулер жүйесі шығады. Қараймыз е. X қосылған y ол тең аға дейді. А ол бізде қаншаға тең болды? 13-ге тең болды. Ал B сол кезде 42-ге тең болды. X көбейтілген Y ол тең 42-ге. Осы жерден енді іздеп көруімізге болады. Қандай сандардың көбейтіндісі 42, қосындысы 13-ке тең болады деген сияқты. Виет теоремасына келеді, осылай ма? Ал іздеп көрейік. 6 мен 7-нің қосындысы 13-ке тең. 6 мен 7-нің көбейтіндісі 42-ге тең. Сонда бұл жерде жауап бізде қалай болады? X-іміз 6-ға тең болу мүмкін, Y 7-ге тең болу мүмкін. Керісінше X-іміз 7-ге, Y-іміз 6-ға тең болуы әбден мүмкін. Міне осындай жауаптар. Бұл бізде біріншісінен шықты. Енді екінші жағдай. Екінші жағдай қайдан аламыз біз? X қосылған Y ол тең А дейді. X көбейтілген Y ол тең Б дейді. А бізде 13-ті қойдық. Енді біз минус 10-ды қоямыз. А минус 10-ға тең. Ал Б бізде, Б сол кезде 19-ға тең болды. Мен сонды қойған кезде 19 шықты. Сондықтан 19 деп жазамыз. Енді бұл жерде екі санның көбейтіндісі 19-ға тең. Бүтін сандар олар жоқ бізде. Сол себепті шығаруға тура келеді. Алмастыру тәсілімен бұл жерде тағы да бірі. Оны өздерің жақсы біледі екесіңдер. X тең минус 10 минус Y. Енді осыны алып барып, x-ның орнына екінші теңдеулер жүйесіндегі x-ның орнына қоямыз. Сонда бізде қараймыз. Минус 10, минус y, көбейтілген y тең 19. Ал жақшаны ашып шығайық. Жақшаны ашатын болсақ, минус 10 y, минус y квадрат. 19 сол жақ өткізсе, минус 19 тең 0. Барлығын минус 1-ге көбейтсем, y квадрат, плюс 10 y, плюс 19 болып өтеді екен тең 0. Енді осы жерден біз дискриминант квадраттық теңдеу шықты ғой, соны табуымыз керек. 100-ден азайтамыз 19-ды 4-ке көбейту арқылы. 19-ды 4-ке көбейтсек қанша болады? 76 болады екен. 76, оны 100-ден азайтуымыз керек. 100 азайту 76, ол тең болады бізде. 24-ке тең болады екен. Осы жерден біз y1, y2-ні табатын болса, қараймыз,
минус 10 плюс минус тубрасында 24 дегеніміз ол шығады 2 тубрасында 6 болшы. Солай ма? Бөлеміз 2-ге. Сонда қараймыз. Не шығады бізде? Плюс пен алатын болсақ. Минус 10 плюс 2 тубрасында 6. Ол жерден 2-ні жақшаны сыртына шығарсам. Минус 5 плюс тубрасында 6 болып, мұна 2-мен қысқарып кетеді. Ал бөлімінде дәл солай. Минус 5 минус тубрасында 6 болып шығады екен. Ал енді x табу үшін мұна жерге қоя саламыз. Сонда қараймыз. X 1-ді табамыз ол үшін. Минус 10 минус. Енді на y-тің орнына мәнін қойып шығам. Минус 5 плюс тубрасында 6 деген. Оны қайдан алдым? Қазір ғана шығарған y-тен алып отырмын. Сонда x 1-міз тең болады екен. Так, минус 5 минус тубрасында 6 болады екен. Ал x2-ні іздейміз, онда x2 тең минус 10 минус минус 5 минус тубрасында 6 деп y-тің орнына қойсам, x2-міз тең болады екен. Минус 5 плюс тубрасында 6. Енді жауаптарын жазып шығатын болсам, жауабы бізде қандай жауаптар шықты? Біріншісі бізде 6-да 7 болды. Екіншісі 7-де 6 болды. Одан кейінгісі қараймыз, x-іміз қанша шықты біздің? Минус 5 азайтылған тубрасты 6. Минус 5 азайтылған тубрасты 6. Ол қай кезде шықты? Y-тің мәнін қойған кезде шықты. Y-тің мәні ол бізде болды. Міне тұр, минус 5 плюс тубрасты 6. Минус 5 плюс тубрасында 6. Келесі. X-тің мәні минус 5 плюс тубрасында 6. Ал Y-тің мәні минус 5 минус тубрасында 6. Міне осындай жауаптар шығады екен. Келесі мысалымыз. Мінекей, бұнда дәл сол тәсілмен шығарып көреміз. Өйткені бұл жерде қарайтын болсақ, X пен Y-тің мүмкіндіктері бірдей, солай ма? X-тің орнына Y-ті қойсам, Y-тің орнына X-ті қойсам, екеуінен теңдеулер жүйесін өзгерте алмаймыз. Яғни, сол қалпында қалады. Сол себепті біз бұны тағы да симметриялық теңдеулер жүйесі ретінде қарастырып, алмастыру тәсілін енгізетін боламыз. Алмастыру тәсілі бізде қалай болады? Ол үшін бірінші мынаны кішкене сол алмастыру тәсіліне келтірейік. Мұнда біз X, Y-ті жақшаның сыртына шығаратын болсақ, онда не қалады? Бізде X қосылған Y тең 12 қалады. Ал бөліміндегісін ешқайсысын өзгертудің қажеті жоқ. X, Y плюс X плюс Y дейді. Тең 7. Біз бұлай істейміз енді. Теңдеулер жүйесінде мынадай алмастырулар енгіземіз. Дәл жаңағы алмастыруды аламыз, қараймыз. X қосылған Y-ті біз не деп аламыз? B деп аламыз. A деп алайық. X, Y-ті біз B деп аламыз. Енді осы алмастыруларды теңдеулер жүйесіне қоятын болса, қараймыз. Мына X, Y-іміз ол B болады. Көбейтілген жақшаның ішінде X плюс Y ол A-ға тең. Сондықтан B көбейтілген A деп жазсам да болады. Немесе A, B деп жазсақ та болады. A көбейтілген B тең 12 деп жазсақ болады. Ал бөлімінде бізде A қосу B дейік. Тең 7-ге. A қайдан шықты? A ол бізде міне тұр. B ол бізде міне тұр. Орындарын ауыстырып жаза салдым. Болды. Енді бұл жерде не істейміз? Алмастыру тәсіліне көшеміз. Алмастыру. Теңдеулер жүйесінің. Ол үшін мен екінші теңдеулер жүйесінен A-ны B арқылы өрнектеп алуым керек. Ол дегеніміз 7 азайтылған B-ға тең болады. Енді осыны апарып бірінші теңдеулер жүйесіне қоя, теңдеулер жүйесіндегі бірінші теңдеуге қоямыз. A-ның орнына қойсам 7 азайтылған B көбейтілген B тең 12 деген квадраттық теңдеу шығады. Ал жақшаны ашып осы жерде квадраттық теңдеуді шығаратын болсақ, қараймыз. 7B азайтылған B квадрат азайтылған 12 тең 0. 12 сол жаққа өткіздім бірден. Енді минус b квадрат плюс 7b минус 12 тең 0. Осы жерде барлығын минус 1-ге көбейтіп жіберсем, b квадрат минус 7b плюс 12 болып жазылады тең 0. Енді осы жерден бізге дискриминантты табатын болсақ, ол тең болады екен. 49-дан азайтамыз 4 көбейтілген 12. Бұл тең бізде 1-ге тең болады екен.
Бұл жерден b1, b2-ні таба аламыз біз. Ол үшін 7-ге қосамыз, плюс минус 1-ді бөлеміз 2-ге. Сонда бізде 4 пен 3 шығады екен. Енді а-ны осы жерден таба салайық. a1, a2-ні табатын болсақ, ол үшін біз мына жерге қоюымыз керек, b-ның орнына мәні. Сонда 4-ті қоятын болсақ, бізде не болады? 4-ті қойсақ, 7-тен 4-ті азайтамыз. 3 шығады, ал егер 3-ті қойсақ, онда 4 шығады. Енді теңдеулер жүйесін мына бастапқы алмастыруға ораламыз мына жерге. Бірінші, не істейміз біз? X қосылған Y-ті A деп белгілейміз. A-ны біз белгіледік, A-ны таптық. A 3-ке тең екен. 3-ті қоямын. Ал енді X көбейтілген Y B еді. B бізде бірінші 4-ке тең болды. Сол себепті 4-ті қоямын. Енді теңдеулер жүйесі бұл жерде ойланып та шығаруымызға болады. Қандай сандардың көбейтіндісі 4-ті береді. Қандай сандардың қосындысы 3-ті береді дейді. Бұл жерде бізде қазір шықпай қалайын деп тұр. Ал оны тексеру үшін біз алмастыру тәсілін жасап көрейік. X тең болады, 3 азайтылады Y-ге. Екіншідегі X-ні орнына қойсам, 3 азайтылған Y-ді көбейту Y тең 4. Енді осы жерде қараймыз. 3y минус y квадрат минус 4 тең 0. Енді осы жерде минус y квадрат плюс 3y минус 4 тең 0. Енді бірден дискриминант тауып көрейік, қараңдар. 9, 9. Азайту 4 көбейтілген минус 4 көбейтілген, мына жерде бізде минус 1 бар. Минус 1-ді көбейтсек, бұл жерде 9-дан азайтамыз. 16 шығады. Бұл 0-ден кіші болғандықтан бұл жерде шешім болмайды. Ал енді екінші жағдайын қарастырамыз. Қайтадан осы теңдеулерге келеміз мынау жүйесіне. Сонда x қосылған y ол бізде тең болады екен 4-ке, яғни a-ны 4 деген мәнін қойдым міне тұрған. Енді b 3-ке тең болады ол кезде, иә? Сонда x қосылған x көбейтілген y ол тең 3-ке. Енді бұл жерде біз нақты таба аламыз. Қандай сандардың көбейтіндісі 3-ті береді? 1 мен 3-тің. Қандай сандардың қосындысы 4-ті береді? 1 мен 3-тің. Ол да дұрыс тұр. Енді керісінше жазуымызға болады. X-ның орнына 3-ті қойсақ, Y-ның орнына 1-ді қойсақ, онда ол 4 шығып тұр. Орнына қойып көбейтсек, одан да 3 шығып тұр. Сонда мына жауап бізде осы теңдеулер жүйесінің шешімі болып табылады екен.